Сон бір уақытта қызды сөрге тастады. Снарат. Ал, давай. Машинеге мұрып ап, айды. Сон бір селегі кетті. Тастады да кетті. Айнала орман қолды. Орман. Бір селегі тастап кетті. Қарасам бәрі қыздайын. Шаршап өліп жүрген солдат сорлы. Ешкім жоқ, не атылған оқ жоқ. Тыңғыш, бір спокойн, азан дерті ел. Аяқ қолыма ұрып, тұрсам. Күн шығып қатты. О, әкенің аузынсы. Не машина жоқ, күннің шығысына қарай әдекен жөн өлді. Біздің ел енді осы күннің шығысында қой әкенің аузынсы. Сонан, ол сәскеде бір машина тұр. Анандай скамейке үстел басқан. Шобыр бір. Анандай бір тамға барып, соның қасында бір шошқан сойып атыр. Келіп, машина үстіне мүліп алды. Машина үстіне мүліп алды. Отырып, бір уақытта ұсайды. Шошқан жаңа. Жұмсағана мұна онан алып, келіп. Жаңа машинаның бірді шүмдеп айдатта кетті. Соның бір тал бар екен. Талдың ішінде қым қуыт, шым шуыт, мал, адам. Құдай самасын. Адам көргіз. Олай бұл әшейді. Тәңкі де сөйірді, мәшіне де сөйірді. Келіп соның ішіне қойды да жүрді. Оның көйіп әлгі жараллар, соның ішіне бар. Отыр, бір уақытта кешке таман жаңағы шопыр келді. Ал, команды болды. Кім жүретін? Аяқ, направлен Смоленский. Жүре беріңдер. Дет. Ох, әкейді. Табан асында қызай құрды бәрі. Оны көй, жаңа жаққан өңкөй ауырулар бар. Мәлі шопырмын өзім, мәшіненен. Палтыр көп, соң оталдырып, бір неменен оталдырып, бұлайынен оталдырып, дірдегіз, соң порт ашығы кін, порт жабамыз деп жүрген қайтып өшіп қалды. Оны қайтанды оталдырып, не ғымады? О, әкең науды. О, мәшінемен барасын, мені өлтіреді қой. Неміз, ат жібереді. О, бәрі арбаман қосылып тұр. Әшейін аттар да жүр, ояны аттар. Қары бер қарап, сүлір жатыр, қан шай төгіліп атыр, қайыр басы ерді. Бір атқа кеп, бір қап сүліні аузын ашып, атты қойып, соң арқыта өкін қарасап, үстінде бір шене неғыған, бір борлат, семіз еді. Соң жетіртеп кеп, жаға, сүйткенше таң атып қат. Сонан түнде әлгі шәкпім, билетке қарап жүріп бір шәпке, соны кейін әшейін бір кіраждан ішкі костюм тауып алдым. Соны киіп баяғы шәпкені кисеп, баяғы комсос тапсың шәпкес. Күдіреп, өйтіп тұр. Ой, әкең аузын мынаны көрсе, мен тіке атады ғой неміз. Ой, енді тәуекел. Соны тал-талдың ішімен зулап жөн өлдім, күннің шығысы қайсында. Қол ауырды. О, яттан әріңде болдау деймейді. Смоленскіға ракет бұрасты. Жұқтың бәрі. Тіке Смоленскіге, направлен Смоленскі, Смоленскі ұрып бұрадым. Жаң құзым, ұлғи талдың ішімен соғымды отырам. Соң азанда, жаңадан шыға беріп, бір әйел жүгіріп бұрадыр. Соны қашып, шегініп келі аттыр. Шегініп, атыстыпайды етіп бұрамыз ғой. Сонан, жаңылық кеткен қойызып, командирлер. Оның направлен Смоленскі, Смоленскіге қосыламыз деп. Соң барып, жаңа, не шыққан? Дәйіп айтып ұлғыш. Жаң менің атым артынан бір қаратқамай. Екеу енді бір қосылып жүрген атып. Қай кезде қай уақытығандай? Суырыс басталғаннан кейін енді, бір жармайдан кейін. Бір жармайдан кейін. Бір жармайдан кейін. Басын білесің қой, ұрыс басталған. Жаздым күні ғой. Жаздым күні, үйін осы айлар ғой. Сонан, әй, мынау жүрмей, болмай баяғы. Түнде жүріп, әлгі сухарик, қанат, әлгі протобогаздың лақтырып жіберіп қысай. Мына қолым мен байлап-байлап аттың үстін толтырғам. Маған енді жолға. Соны көйін, әдиял, немнасторку, мынау жастықтың тысы, наблишка, бәрін алғам. Мынау белье, нижний белиелер, немнасторку. Енді әкең осы араны болды, мен тік ауылға барам. Ой сол, маған енді ешкім тимейді. Тік ауылға кетем әкең осы, прям. Ой жоқ ол, қанша мың километр менен.
айдап ол жүріп бір болот енді жатқан балшық қой екеміз бір жерге ат кірді де кетті орманның іші балшық орманмен келе жатырмын жолмен келе жатырмын міне кертіп етігім бар күшім бар екен одан аттың бір аяғын алдыңғы аяғын шығарып былай қойып қойдым анау аяғын көтеріп оны шығарып қойдым соны бір аға сындырып алып келіп жотадан келіп пердім әкеңіз енді оянады емес пе қарғып анандай жерге жаңа балшықтан шығып дір дір етіп тұра қалды анауының бәрі су болып қалды жаңағы тары кәштер бар ауқаттың бәрі салым салым болып қалды қайтадан артып үстіне қан тоғыт темекі мәкөркө бар ол мәкөркө тартамын соны айдап жөнелдім енді сен балатқа жоламаспын деп айдап күн батып намаз деген намаз шамда бір үлкен жолға келіп қалдым келсем біздің солдаттар қол көтеріп тұр былай қарап күншығысқа қарап дереу өтіп кеттім жолдан өтіп кеттім де ар жағына сөйтіп ем мотоциклменен дырылдатып келіп қалды немістер ар жағын өтіп кеттім де атты бір кішкене кустарникке байлай салдым да айдап ар жағ жөнелдім әкең ар жағына барып бара жатып ем мотоциклдің үні өшті соын қайтып ат шешіп алып жаңағы бір қойдың етін тауып алғам асып тастап кеткен сары майым бар бір шәйнек жаңағы жаңғыз ұлыма бәрін көтеріп келе жатырмын қашып келе жатқанда бәрін тастап кетіп бара жатыр ғой тастап кетіп бара жатыр оны жинап келе жатырмын мен ауқат керек маған деп сонан келе жатсам ешкім жоқ ешкім жоқ содан өткеннен кейін үш адамның ізі жатыр шық ана талдың ішінен кетпей шық сол менің келе жатқан жағыма қарай соны атты дереу жылдамдата тартып қарасам бір үшеу кетіп барады ей ысқырдым біреуі өзбек екен екеуі орыс екен тоқта ой әкеңнің аузын сүген құп құп болып көйлекпенен дамбалмен келесің мен жаралы болып мына келе жатқанымды алшы менің алып келе жатқанымды давай кигіз менің ана киімдерім бар етікті шеш давай снимай сапоги портянки есть там все мені кигізіп сонан кейін шәйнекті біреу алып атты біреу жетектеп баяғы жәнімге қабаттасып жүріп жөнелдік аналарға киім кигіздім жаңағы шалбар нелерді ана аттың үстіндегіден бәрін оларды киіндіріп қойдым 60 метр мата бар алып келе жатқан тағы тікелей үйге барамын деп келе жатырмын енді басқа әңгіме жоқ сораный болдым енді әкең ұрысқа жарамаймын домой теперь жасыңыз қаншада сол кездерде 25-тегі деген баукеспе күні айдап жүріп бір селоға келдік айтқандай бір молочный зауытқа келдік молочный зауытқа келіп кешке таман ауқаттанып төртеу болдыңыз енді жаңа үшеумен төртеуміз молочный зауытқа келіп ауқаттанып алдық ауқаттанып алып соны енді біз қай жақта адамдар осы мынау нелер солдаттар әйтеуір қонып кетеді неғып кетеді осылай кетіп жатыр жоғары қарап шегініп бара жатыр соны айдап бір сәле келіп тоғай екен тоғайға бір дәу ағаштың түбіне атты байлап жаттық соны таңға жақын қолым ауырып ана шенелім бар шенелімді астыма төсеп жатып қолым ауырды қолым ауырған тұрып мынай не қылсам ат жоқ ей ёппаяма лошадь нету продукт нету ары бері жүгіріп таң аға атып қалды бір жерге әлгі платенце түсіп қалды платенцені алып анандай бір үйдің қасында жаңағы менің атым сияқты ат тұр соны жүген алып біреу келді оны қорқытып қой енді атқа апардың сен тығып қойдың ёптбаймай найди деуге енді жоқ шама жоқ оған айтады неміске айтып қоя ма дейсің де қорқып өзіміз қашып келе жатқан адам жөнелдік тағы бір сала келіп енді киім ауыстыру керек болды неміс жаңағы бірдеме десе түрмеден шығып келе жатырмыз осындай түрмеге түскен адам ек деп жаман киім алса үйіңе бар деп қайырады деген сөз естіп келе жатырмыз соны жаман қыз сен ояна киімнің үстінен шалдың бір үйге барып мен бір жаман шәпкесін киіп алдым қыз сұмырай болып көйлегі ұзын әлгі зығырдың қабынан тоқыған шалбарларын киіп алып баяғы барып бір жерге
кешке таман бәріміз екі-екіден алдымыз осы жарым шақырымдай отырамыз. Бір жерге барып, бір селоға барғаннан кейін біз алдына түсеміз жаңағы өзбек екеуміз. Оны кейін ана орыс екеуі түседі, артымыздан келесе біз айтамыз, алдынан келе жатқан болса біз айт, аналар айтады, хабар берді. Сразу тығылу керек.